Амансыздар ма? Тікелей эфирде Қазақстанның аптасы. Мен Жайна Асланбек. Бүгін мынадай материалдар бар. Көп адам айтады, ойбай ол деген жаңағы, о дүниеде сұрауы бар, ондай деп, мен келіспеймін. Себебі неге? Мысалға үшін, мен қазір өліп кетуім керек. Мен бір ұлым бар, да? Бір ұлым бар. Мен өліп кеткен кезде, мен ұлым жетім қалады. Қайтыс болған адамның органын алып аман қалған Жазира. Бірақ бізде қара базар қайнап тұр. Бүйрегін сатамын деген адам көп. Өздеріңіз қанша деп отырсыздар? Біз енді бағасы сол 3-4 миллион. Да, жоқ, ол болмайды. Енді сіз қанша сұрайсыз? Келісеміз бе? Мен бір кісімен сөйлесіп жатырмын. Ол кісі документтер бүкіл жасап береді. Германияда бір мұнда керек екен. Қынжыламын осындай бір жігіттердің біраз жетпейтіндігіне. Сол не жетпейді? Өзім де білмеймін сол. Жақсылық аға қынжылмай қайтсын. Нұрсұлтанда күрес түрлерінен өткен әлем чемпионатында бір алтын медаль бұйырмады. Финалда жеңілген жаһанша жылап жібергенде, әйтеуір бір нәрсеге жете алмай қалатынымыз ай дейсің. 39 жыл болды. Сол олимпиаданың чемпионы болғалы, әлем чемпионы болғалы. Енді бізден кейін біреу шығу керек қой енді. Қасым Жомарт Тоқаевтың Біріккен ұлттар ұйымы бас ассамблеясы 74-ші сессиясының ашылуына қатысқаны, оның әлемдік аренада Қазақстанның екінші президенті кім дегенге жауабы. Сарапшылар сүйдеп жазып жатыр. Егер президенттің өмірбаянына үңілсек, ұлттар ұйымының 8-ші бас хатшысы болуына мүмкіндігі болғанын аңғарамыз. Ал бас хатшының орынбасары әрі ұлттар ұйымының Женева кеңсесін басқарғаны, жалпы ұзақ жылғы дипломатиялық қызметіне байланысты, Қасым Жомарт Тоқаев әлемдегі негізгі ойыншылардың мүдделерін, қалай әрекет ететіндерін тиісінше, дүниедегі басты проблемаларды бүкіл қатпарымен түсінеді. Әлемдік саяси сахнадағы интригалардың иіріміне түсіп кетпейді. Шынар Асанқызының бірінші репортажы президенттің кездесулері жайлы. Нью-Йорк сапарының алғашқы күні президент таңғасын америкалық саясат серкелерімен бірге отырып ішті. Біздің делегацияның базарлығы болар дастарханға Қазақстан тәттісі қойылыпты. Шай үстіндегі әңгіме мамыржай атмосферада өрбіді. Ақштың Қазақстан экономикасына құйған қаржысы қазір 45 миллиард доллардан асып жығылады. Яғни ең ірі инвестордың бірі сіздердің елдеріңіз. Біз Америка тарапымен экономикалық байланысты одан әрі нығайтуға ниеттіміз. Қарап отырсақ, ауыл шаруашылығы, технология салаларында байланыс орнатуға бізде өте зор мүмкіндіктер бар екен. Бұл мүмкіндіктерді президент соңынан бизнесмендермен отырып тағы талқылады. Қазақ басшысымен кездесуге есімдері Forbes-тан түспейтін миллиардерлердің бір тобы арнайы келіпті. Көбі байланыс орнатуға бейіл. Арасында Amazon, Tyson Foods, JP Morgan секілді алпауыттар бар. Келіссөздер 3 сағатқа созылды. Нәтижесі сол, IT саласы бойынша жобалар қолға алынады. Ірі қара етін өңдейтін зауыт салынады. Бұл бірлескен жобалардың тек бір парасы ғана. Біз обырмен күрес технологиялары мен медициналық құралдар жеткізуші ірі фирма саналамыз. Ғаламдық компаниямыз мақсатымыз рактың тамырына балта шабу. Мұндай технологияны Қазақстанға да әкелгіміз келеді. Біз жылына 2000-нан астам жобаны қаржыландырамыз. Біздің кеңселеріміз әлемнің түкпір-түкпірінде бар. Қытайда 10-нан астам, Еуропа елдерінде 20 шақты бөлімшелеріміз жұмыс істейді. Қазақстанға да бірқатар стартап жобаларымызды апарғымыз келеді. Бүгін ғана Астана Хаб IT стартаптар технопаркіне BI Group компаниясына хат жолдадық. Ал бұл Майкл Блумберг, әйгілі Блумберг ақпарат агенттігінің қожайыны. 77 жастағы бизнесмен әлемдегі ең ауқатты 10 адамның қатарында 55 миллиард доллар байлығы бар. Қаржы алпауытының ақыл кеңесі кім-кімге де артық болмаса анық. Біз сіздің компанияңыз туралы өте көп білеміз. Астана халықаралық қаржы орталығының жұмысына қатысты кеңестеріңізді тыңдауға дайынмын. Мен америкалық сарапшылар тобымен де кездестім. Біз Америкамен арадағы стратегиялық байланыстың бекем болғанын қалаймыз. Мемлекет басшысының жұмыс кестесі тым тығыз болды. Саясаткерлер мен бизнес алпауыттарынан бөлек 10-нан астам елдің президентімен кездесті. Арасында әрине ақ үй басшысы да бар. Президенттер жан-жақты қарым-қатынасымызды нығайта береміз деп келісті. Өңірлік жаһандық қауіпсіздікті сақтауға қатысты да ой бөлісті. Ал Біріккен ұлттар ұйымының бас хатшысы Антонио Гутерриш Қазақстанның ядролық қарусыздану ісіне қосқан үлесі үшін алғысын білдірді.
Саясаткерлер мен бизнес өкілдерінің бәрі қазақ президентімен кездесуге өздері ниет білдіріпті. Компания сами знает, что приезжает высокий гость, они сами заявляют свое желание. Әдетте мәртебелі мейман келгенде жергілікті компания басшылары, саясаткерлер кездесуге өздері ұсыныс айтады. Бұдан кейін үкімет пен президент әкімшілігі бірлесіп, бұл кездесу ел дамуының басымдықтарына қаншалықты сәйкес келеді, соны қарастырады. Сосын президент қарауына ұсынылады. Аталмыш компания өкілдерімен кездесе ме жоқ па? Әрине, соңғы жауапты президенттің өзі айтады. Кездесулерде бір нәрсе анық байқалады. Саясат сахнасында жүргендердің қай-қайсысы да Қасым Жомарт Тоқаевтың президенттік лауазымға кездейсоқ келмегенін мойындайды. Оның Біріккен ұлттар ұйымы бас хатшысының орынбасары қызметін атқарғанын жақсы біледі. Әлемдік деңгейдегі дипломат екендігінен хабардар. Ассамблея сессиясына дейінгі 20-дан астам жекелеген кездесу соның дәлелі болса керек. Шынар Асанқызы, Айдын Нұрғали, Асылбек Құспанов, президент телерадио кешенінің көмегімен апта Нью-Йорктен. Мемлекетіміздің орналасқан аймағы көршілерді ескерсек, сонымен бірге президент Тоқаевтың сөзімен айтқанда ғаламдық және аймақтық ойыншылар арасында бір-біріне деген сенім жоқ. Біздің уақытта сыртқы саясаттың маңызы бір мысқал кеммек емес, керісінше артпаса бұл бір. Екіншіден Тоқаев Біріккен ұлттар ұйымы бас ассамблеясы 74-ші сессиясының жалпы дебаттарында сөйлегенде былай да деді. Менің негізгі мақсатым миллиондаған отандасымның кең ауқымды реформалардың игіліктерін, инклюзивті қоғамның, қарқынды экономиканың, жоғары сапалы білім берудің және озық денсаулық сақтаудың жемісін көруіне жағдай жасау. Қазақстан терең саяси өзгерістерді соңына дейін жүргізбейінше, өзінің әлеуметтік экономикалық дамуында тасқа жете алмайды. Сонымен саяси реформалар туралы сөз дүниежүзілік мінберден айтылды. Біріккен ұлттар ұйымының жиынында ағылшын, араб, француз, испан, қытай және орыс тілдері ресми тіл болып саналады. Бірақ соған қарамастан, бүгін Қасым Жомарт Тоқаев өзінің баяндамасын қазақ тілінде бастады. Осыдан 4 жыл бұрынғы сессияда да елбасы Нұрсұлтан Назарбаев дәл осы мінберде өзінің сөзін мемлекеттік тілге жеткізген болатын. 200-ге тарта мүшесі бар жаһандық ұйымның алқалы жиынында қазақ тілінің естілуі қайғайсыз үшін де зор мақтаныш. Мақтанышы өз алдына жаһандық ұйымдағы еліміздің мәртебесі де бір төбе. Мәртебелі болса, демек, лайықты ісінің болғаны. Қазақстан жер жаһандағы жойқын қарудан ерікті түрде бас тартқан тұңғыш мемлекет. Ал әлем мұны тек алаштың емес, тұтас адамзаттың жеңісі деп біледі. Қазақстан Республикасының президенті ретінде тұңғыш рет Біріккен ұлттар ұйымының бас ассамблеясының биік мінберінен үндеу жолдау мен үшін зор мәртебе. Ұлттар ұйымы дүниежүзіндегі барша адамзаттың мұң-мұқтажын қорғайтын баламасы жоқ бірегей әрі әмбебап ұйым және әрдайым солай болып қала береді. Бас хатшы Антонио Гутерештің әр адам мен мемлекет тағдырын ортақ құндылық деп тауып, назардан тыс қалдырмау идеясын Қазақстан толық қолдайды. Алайда қазіргі таңдағы геосаяси және геоэкономикалық өзгерістерге қатысты алаңдаушылығымызға толық негіз бар. Алаңдаушылыққа себеп 4 жағдайды президент атап берді. Олар жер-жердегі ескі қақтығыстардың қайта қылаң беруі, алып державалар арасындағы сенімсіздік, яғни ешкім ешкімге сенбейді, еш нәрсеге кепілдік бермейді, қоршаған ортаның азып тозуы, бітпейтін санкциялар және әлеуметтік экономикалық теңсіздік тағы бар. Қысқасы, әлем қырғи қабақ соғыстан толық айыққан жоқ әлі. Өкінішке қарай кейбір елдер әлі күнге дейін ядролық арсеналдарын өздерінің стратегиялық қауіпсіздігі деп санайды. Қазақстан осы бұрмаланған ұстанымды өзгерту үшін жалықпай талмай үлгі боларлық жұмыс жүргізіп келеді. Біз бүгінде ядролық қару елдің айбыны емес, керісінше жаһандық бейбітшілік пен тұрақтылыққа қатер төндіретін алапат екенін анық білеміз. Ядролық қарудан азат әлемге қол жеткізу менің елім үшін басты ұстаным болып қала береді. Келер жылы құрамына 26 мемлекет кіретін Азиядағы өзара ықпалдастық және сенім шаралары жөніндегі кеңестің тізгіні бізге өтеді. Осыны пайдаланып Қазақстан әлемдік аренадағы ахуалды реттеуге арағайын болуға ниетті. Оған қарым-қабілеті де, тәжірибесі де жетеді.
Біріккен ұлттар ұйымы қауіпсіздік кеңесінің тұрақты емес мүшесі болған жылдары біз қауіпсіздікті нығайтуға, өңірлік әріптестікке назар аудардық. Ұйымның бітімгерлік операцияларына үлес қостық. Биыл Қазақстан халықаралық серіктестермен бірлесіп Жусан арнайы операциясын табысты жүргізді. Нәтижесінде террористік үгіт-насихаттың тұзағына түскен 595 қазақстандық Сириядағы қауіпті аймақтан өз үйлеріне оралды. Біз өз тәжірибемізді басқа елдермен бөлісуге дайынбыз және оларды да осындай қадам жасауға шақырамыз. Енді тұрақты даму мәселелері жөніндегі жиынға ойыссақ, 4 жыл бұрын Біріккен Ұлттар Ұйымы дамудың нақты мақсат міндетін белгілеген. Құжат тұрақты даму мақсаттары деп аталады. 17 мақсаттан және соған жету жолындағы 200-ге жуық міндеттен тұрады. Міндеттерді кім қалай еңсеріп жатыр? Мемлекет басшыларына бас аяғы 3 минут уақыт берілді. Мінберге бірінші боп Қасым Жомарт Тоқаев көтерілді. Менің өз елімнің әлеуметтік экологиялық және экономикалық саясаты тұрақты даму мақсаттарының күн тәртібіне сәйкес келетінін айрықша атап өткім келеді. Әлемдік нарықтың әр алуандығына қарамастан Қазақстан экономикасы тұрақты өсімді ұстап отыр және инклюзивті қоғам құрып, таза экологиямен есеп беретін институттарды қалыптастыра алатынына сенімдімін. Осы бағдарлама аясында мен халықтың үніне құлақ асатын үкімет тұжырымдамасын іске қостым. Мақсат үкіметпен халық арасында диалог жүргізу және мемлекеттік саясат. Әсіресе ұлттық саясат жұртшылыққа барынша ашық болуын қамтамасыз ету. Қазақстан халықаралық аренада да аталған мақсаттарды абыроймен атқарып келеді. Алапат қарудан азат әлемді құруы, Сириядағы шиеленісті шешу үшін диалогтар алаңын ұсынуы осының дәлелі. Ал осы жолғы жиында ел президенті кедейліктің қамытын киген елдердегі әлеуметтік теңсіздікті тыюдың жолын айтты. Мен Қазақстанда Біріккен Ұлттар Ұйымының тұрақты даму мақсаттары жөніндегі аймақаралық орталық құруды ұсынамын. Қазіргі күні біздің өңір сауда экономикалық ынтымақтастықтың жаңа кезеңіне аяқ басты. Біздің тағдырымыз ортақ. Сондықтан ортақ мәселелер мен қауіп-қатерлерді бірлесе шешуіміз керек. Нәтижесінде тұрақты даму мақсаттарын жүзеге асыру тек Қазақстанда ғана емес, басқа да Орталық Азия мемлекеттері мен Ауғанстанда жеделдей түсер еді. Бәлкім сәттілік, бәлкім сәйкестік болар. Қасым Жомарт Тоқаев жалпы пікірсайыста 11-ші боп, ал форумда 1-ші боп сөз алды. Бұл оның жаһандық жиындағы президент ретіндегі 1-ші баяндамасы және Біріккен Ұлттар Ұйымындағы жоғары лауазымды атқарған 1-ші қазақ та өзі. Қасым Жомарт Тоқаев әлемдегі белгілі саясаткер, өзі Біріккен Ұлттар Ұйымында жоғары лауазымда жұмыс істеген. Сондықтан ол айтқан сөздеріне, үндеулеріне үлкен қызығушылығы менен басқа мемлекеттердің басшылары қарап жүрді. Әрине, олында Біріккен Ұлттар Ұйымы болғаннан кейін ең алдымен ол жақта глобалдық мәселелер талқыланды. Соның ішінде біздің Қазақстан қосып жатқан үлес туралы талқыланды. Қазақстанның халықаралық мәселелерде айтары біреу. Ол тек бейбіт келіссөз. Мәселені қарудың күшімен шешемдеу бекершілік. Нью-Йорк сапарында қазақ басшысының әлем алдында айтқан түйіні осы болды. Ал жөн сөздің қашанда жүйесін табатыны бар. Шынар Асанқызы, Айдын Нұрғали, Асылбек Құспанов, Президент телерадио кешенінің көмегімен апта Нью-Йорктен. Нью-Йоркке барғанда Қасым Жомарт Тоқаев ірі бизнес өкілдерімен және эксперттермен кездескенін айттық. Ірі бизнестің қожайындарымен кездесудің, сөйлесудің астары түсінікті. Бір сөзбен қайырсақ, инвестиция құйған құйылуы мүмкін қаржа. Ал белгілі америкалық саясаткерлер және сарапшылармен кездесуіне келсек, бұл енді қызық тақырып. Жалпы сапар ақштағы ықпалды талдау орталығы Атлантикалық кеңес ұйымының қолдауымен ұйымдастырылған кездесуден басталды. Жүздесудің екі жақты қарым-қатынасты нығайту перспективалары деп сипатталатыны түсінікті. Біздің тоқталғымыз келетін Америкада талдау орталықтары трансатлантикалық байланыстар, интеграциялық процестер, қауіпсіздік және қоршаған орта мәселелерін зерттеумен ғана айналыспайды. Себебі бұлай, шешімді ағы шығарады. Дегенмен оған дейін лобби жүреді. Келіссөздер, кілемасты айқастар мен компроматтар. Зерттеу танымдық деректі материалдар емес, көпшілік үшін түсінуге оңайырақ деп сериалда картадан жасалған үй сериалын мысалға келтіре аламыз. Сахна сыртындағы ойындар жақсы көрсетілген. Сол сахна сыртындағы лоббиді әлгіндей эксперттер де жүргізеді. Демек, мемлекет саясатына тіке болмаса да жанама, жанама болса да жақсы ықпал ететін адамдар. Ақорда мен Ақ үйдің арасындағы коммуникация байланыс жақсы жұмыс істеп тұр. Және бұл балансты қамтамасыз ететін әртүрлі каналдар бар. Сол каналдардың бірі ол лобби топтары. Өкінішке орай, Орталық Азия Американың қоғамдық пікірінде белсенді талқыланбайды. Ол әртүрлі себептерге байланысты, оның ішінде географиялық фактор да бар.
Сондықтан американдық саясаткерлерге өзіміздің позициямызды анық жеткізу үшін лобби топтар арқылы жұмыс жасау керек. Ол жалпы әлемде кең таралған практика. Бұл жерде қандай да бір заңсыз әрекеттер туралы әңгіме өрбіп отырған жоқ. Бұл жерде барлығы заңдастырылған және осы байланыс каналдар арқылы біз өзіміздің позициямызды әртүрлі мәселелер бойынша жеткізе аламыз. Үлкен саясаттан тіршілікке оралайық, өз жерімізге оралайық. Жер болғанда биылғы егінге, ораққа. Астықты өңір Қостанайдың дихандары үшін жыл ауыр болып тұр. Апта ыстықтың кесірінен егін өте ашықты. Салыстыру үшін айтсақ, жылда бұл аймақта 5 миллион тоннадан кем өнім жиналмайтын. Ал биыл соның жартысына да жете алмай отыр. Оған қоса үкімет топырақты химиялық өңдеуден өткізгені үшін берілетін субсидия бойынша қостанайлық дихандарға 2 миллиард 600 миллион теңге қарыз. Егін егетін Ерлан келер жылы малды сатып алып, кәсібінің аясын кеңейтуді көздеген, бірақ ойыннан айнып қалды. Қып-қызыл шығынға батқан жігіттің шаруаны әрі қарай дамытуға қаржысы да, қызығушылығы да жоқ деп, мәселені Дәуренбек Әбдібек талдайды. Қостанай облысы егіншілік үшін тәуекелі көп аумаққа жатады. Сондықтан тыңайтқыш сеуіп, топырақты баптап, зиянкестерге қарсы гербицидтерді пайдаланғанда ғана мол өнім алуға болады. Тіпті кейде осы талаптардың бәрін мүлтіксіз атқарғанда да өнімсіз қалуы мүмкін. Мысалы, биыл аптап ыстықтан 76 мың гектар жердің егіні күйіп кетті. Көктемде дән сепкен соң күн жылымады, топырақ қызбат, одан кейін шілденің аптабы соқты, көктен тамшытанбай қойды, сөйтіп тұтас алқаптар ақ тақырға айналды. Шыққанның өзінің шығымаз, дені гектарына 2-3 центнерден аспайды, зиянкестерді улап, тыңайтқыш сеуіп, топырақты баласындай баптаған шаруаның есіл еңбегімен қаржысы желге ұшты. Ол аздай мемлекеттен төленетін субсидияның да уақытында қолға тимеуі қосымша соққы болды. Сол жаңағы тыңайтқыштың, сосын жаңағы әлгі арам шөпті өлтіретін жаңағы әлгі гербицидтердің әлгі бізге нелерін берген жоқ ақшаларын. Неге десеңіздер, ол өзі жаңағы уыдай, қымбат. Топырақты химиялық өңдеуден өткізу үшін биыл облысқа 4 миллиард 900 миллион теңге бөлінген. Оның бәрі шаруаларға төленіпті, тек бұл қаржы бәріне бірдей жетпеген. Мысалы, былтырғы жылы норматив бойынша шаруашылықтарға 35% қайтарылған болатын, сатып алған гербицидтің. Биылғы жылы бұл көлем 50%-ға дейін жетті. Яғни, гербицидтіге төленетін ақша, яғни 15%-ға өсті былтырғы жылға қарағанда, бірақ қосымша қаражат бөлінген жоқ. Сонымен қатар, былтырғы жылға қарағанда, биылғы жылы гербицидтердің өздерінің бағасы, яғни қымбатырақ болып келеді. Облыстық басқарма мамандарының айтуынша, бұл мақсатқа биыл қосымша қаржы бөлінбейді. Яғни үкімет шаруалар алдында қарызын тек келер жылы ғана өтеуі мүмкін. Осы субсидияны ала алмағандардың бірі Ерлан Айтбаев. Оның алқабы Арқалық қаласына қарасты Мирный ауылының аумағында. Биыл 400 гектар жерге бидай еккен, соның жартысынан астамын жинап алды. Бірақ өнімді өткізу қиынға соғып тұр. Қабылдаушы орындар бидайдың сапасын төмендетіп, арзанға алуға тырысады. Например, в одном элеваторе говорят, что у меня 4-й класс. Мысалы, бір элеватор менің бидайымды 4-ші классқа жатқызды, бірақ 5-ші класс ретінде қабылдамақшы, себебі жеке сақтайтын орын жоқ. Сондықтан ортақ қоймаға құйғанда басқа өнімен араласып, сапасын жоғалтатынын айтады. Сондықтан тек сенің бидайыңды 4-ші класспен қабылдау тиімсіз, өзіміз шығынға батамыз дейді. 4-ші класты бидайдың тоннасы сапасына қарай 60 мыңнан бастап 70 мың теңгеге дейін, ал 5-ші класты өнімнің құны 50 мың теңгеден аспайды. Шаруалардың айтуынша, мұндай баға алдағы жылы тұқым алып, егін салмақ түгілі, биылғы шығынды да өтемейді. Астық қабылдаушылар болса, біреуді алдап пайда табудан аулақпыз дейді. Соңғы күндердегі толассыз жаңбырдың кесірінен бидайдың сапасы күрт төмендеген. Әрине ол бір жылдық тер еңбектері оларда мойындағысы келмейді, иә, сенгісі де келмейді. Бірақ бізде лабораториямыз бәрі ашық, жасыратын түгі жоқ. Келеді, өздері өз көзімен көреді, анализ жасап жатқан кезінде де қасында болады. Шағым болды, онда мынау қабылдап жатқан пункттерде көптеген очередтердің болуы, оған қарамастан жаңағы таныс тамыр арқылы өткізіліп жатыр деген сияқты. Оған бардық, онда ешқандай анықталған жоқ. Енді сапасы рас түсіп кеткені рас, біз жаңағы лабораториядан өзіміз барып бірге тексерілген қаралдық, көрдік.
Басшының байламы осындай, бірақ даудамайдың туындауына астық қабылдайтын орындардың тапшылығы да әсер етіп отырғанын ешкім жоққа шығармайды. Биыл арқалықта екі шағын элеватор ғана жұмыс істеп тұр. Олардың жалпы сыйымдылығы 57 мың тонна, ал осы өңірден қазірдің өзінде 138 мың тонна өнім жиналған. Екі ірі элеватордың есігі тарс жабық. Арқалық қаласында орналасқан жаңағы Торғайский элеватор және Фурмановский элеваторларда яғни бидайдың жетіспеушілігі анықталғаннан кейін оларға яғни қылмыстық іс қозғалып, яғни тергеу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Яғни сондықтан олардың бүгін күнге лицензиялары алынып, яғни олардың жұмысы яғни тоқтаулы тұр. Тек сақтау қалған бидайды ғана емес, банктен алған несиесінде қайтара алмай берешекке батқан элеваторларға қазір жаңа инвестор іздестіріліп жатыр. Бірақ жаңа инвестор орнығып, кәсіпорынды іске қосқанша егін орағы аяқталатыны анық. Шаруаға өнімін өткізу мүмкін болса, диірмендерге шикізат жетпей жатыр. Мысалы, облыстағы барлық диірмендер жылына 2 миллион тоннадан астам астық өңдейді, ал биыл жиналатын өнім 3 миллион тоннаға да жетпеуі мүмкін. Мұның салдары өте ауыр болады. Көптеген шағын кәсіпорындар жұмысын тоқтатады, немесе жұмыс орындарын қысқартады, тіпті жабылып қалуы мүмкін. Себебі дені өндірісті дамытуға банктерден қарыз алған, ал табыс болмаса оны қайтару мүмкін емес. Қазір облыс аумағында 70-тен астам ұн өндіруші кәсіпорын бар. Былтыр олар экспортқа 938 мың тонна өнім шығарса, биыл бұл көрсеткіш 243 мың тоннаға кеміген. Мамандар шикізат тапшылығының зардабын тартпас үшін ұн өндіруші кәсіпорындарға бидайды сырттан тасуға кеңес береді. Яғни тек қана біздің облысымыздың шаруашылықтарынан ғана емес, басқа да облыс және шекаралас мемлекеттерден яғни бидайды сатып алуға контрактар жасап, яғни барлық шараларын қолданып жатыр. Дегенмен шикізатты сырттан тасығанда оған жол шығыны қосылады. Сондықтан бірқатар кәсіпорындар бұл үшін қосымша несие рәсімдеп қарызға батып жатыр. Дәл қазір қарызды өтеу мерзімін шегеру, экспорттың белгілі бір бөлігін субсидиялау тәрізді мемлекет қолдауы аса қажет. Ал Ерлан Айтбаев алдағы жылы мал сатып алып, кәсібінің аясын кеңейтуді көздеген. Енді бұл ойынан айнып қалды. Қып-қызыл шығынға батқан жас жігіттің шаруаны әрі қарай дамытуға қаржысы да қызығушылығы да жоқ. Дәуренбек Әбдібек, Қыдырәлі Ахметбеков, Апта. Алматыдағы нөмірі 4-ші аурухананың бас дәрігері Қанат Тезекбаев пен сол клиниканың анестезиолог дәрігері Асқар Тұңғышбаевқа қозғалған қылмыстық іске орай. Дәлірегі қамалғандарына байланысты. Тезекбаевтың әйелі Дина Тезекбаева мемлекет басшысы Тоқаевқа ашық хат жазды. Америкада жүрген президент мәселенің ақ қарасын анықтауға тапсырма бергеннен кейін қамалған дәрігерлер бірінен кейін бірі ешқайда кетпеу туралы қолхатпен босатылды. Хронологиясына дай. Тамыздың соңында Алматының Алатау ауданы прокурорының орынбасары Нұрсұлтан Күдебаевтың қайтыс болғаны туралы ақпарат тарады. Алматы полиция департаментінің бастығы Серік Күдебаевтың ұлы. Ол апатқа ұшырап Алматыда операция жасалады. Кейін Германияға емдеуге апарған, сол жерде қайтыс болады. Қыркүйектің басында сот шешімімен алдымен Асқар Тұңғышбаев 2 айға қамалады. Кәсіби міндеттерін жеткілікті орындамауының кесірінен кісі өлді деген сипаттағы айыппен. Ал бір апта бұрын дәл сондай айыппен сол мерзімге 2 айға Қанат Тезекбаев қамауға алынады. Сотқа дейінгі тергеуді Алматы бойынша экономикалық істер департаменті жүргізіп жатыр. Тоқталатыны денсаулық сақтау министрлігі қайтыс болған адамға сот медицина сараптамасы жүргізілмегенін хабарлады. Сонымен бірге оның Германияға қалай жеткізілгені, оны алып жүруге дәрігерлердің рұқсат бермегені, жалпы оқиғаның қалай өрбігені жұмбақ. Қоғам реакциясы бір сарында емес. Дәл қазір маңыздысы жан жақты, толымды тергеу жүріп, әділ шешім шығарылғаны. Қоғам гүр ете қалатындай шешім шықса, Ішкі істер министрлігі заңсыз трансплантациямен айналысқан трансұлттық ұйымдасқан қылмыстық топтың жолын кескендерін хабарлады. Жалпы биыл адам саудасы бойынша 141 қылмыстық іс қозғалған. Оның 59-ы адам органдары мен тканьдарын саудалау бойынша. Ал қылмыстық топ 2 жыл бұрын құрылған. Заңсыз 57 операция жасалған. Қылмыскерлер донорларды Украина, Өзбекстан, Қырғызстаннан тартқан. Сөйтіп Израиль азаматтарына бүйрек салған. Тергеу әлі жүріп жатыр. Полицияның қазіргі мәліметі бойынша әлгілердің кірісі 10 миллион доллардан асады. Адам органын саудаламен айналысатындардың өздерін безбүйрек деп сипаттасақ, этикадан аттаймыз. Дегенмен олардың цинизмі донорларды
ет деп атайтын болған. Ішкі істер министрлігі таратқан хабарда мамырда ұсталған белгілі трансплантологтың аты аталмайды. Бірақ материалдың астына жазылған комментарийлердің арасында ол болашақ бойынша оқыды ғой, сол ақшаны қайтарсын деген жазба бар. Трансплантация бойынша проблема сан тарау. Кейбіріне Ержан Қалымбайұлы тоқталады. Елімізде адам органдарының заңсыз саудасы жыл өткен сайын артып барады. Көптеген азаматтар өздерінің бүйрегі мен бауырын қомақты қаржы үшін ашықтан ашық саудалауда. Олардың дені 20 мен 30-дың ар жақ бер жағындағы өрімдей жастар. Әсіресе бүйрегі мен бауырын сатқысы келетіндерді интернеттен еш қиналмай табуға болады. Бізде донор іздеген адам кейпімен интернетті шарладық. Өз органын сатқысы келетіндердің қарасы аз емес екен. Соңғы күндері берілген жарнамалар бойынша телефон нөмірлерін тердік. Бүйрек не беріп сіздер? Бүйрек па сіздердікі? Неше жасты? Жоқ уже бүйрек. Сақашты мұжыда. Бұл әйелдің алушы тапқан аян, ең өтімді тауардың да бүйрек екенін байқадық. Бауырының жартысын сатқысы келетіндердің де жарнамасы жиі кезігеді. Келесі қоңырау шалған адамымыз керісінше бүйрек сатып алу үшін жарнама берген жан болып шықты. Астыда такое объявление было, что я продаю почки? Да. Может, вы нормально прочитали бы и увидели, что там написано? Что там написано? Что я хочу купить? Ал бүйрегін сатылымға қойған келесі адамның әңгіме әуені кәсіби делдалға көбірек ұқсайды. Хабарландыру беріпсіз ғой, сол бойынша хабарласып тұрмыз, донор керек еді. Сізге ондайға тек қана туысқандарға рұқсат береді ғой. Жоқ емес пе? Жоқ, тексеріп көреміз ғой. Келетін болса. Қай қаладансыздар? Астана. Сәл кішкенеден кейін хабарласайық, иә? 7-ден кейін. Иә. Осы нөмірге хабарласайық па? Иә. Атыңыз кім? Қазір қасымда адамдар көп. Бүйрегі мен бауырын сатпақ болғандардың көбі жастар, әсіресе қыз келіншектер. Донор болғысы келетін келесі азаматтың жасы 25-те ғана екен. Алдымен алып сатар емесіңдер ме деп күмәнмен сұрады. Ол орган сату саласында талай адамды тақырға отырғызған алаяқтардың көп екенін естіп, қорқып қалғанын да айтты. Қанның тобы мен резус факторы сәйкес келетінін жеткізген соң, сөзімізге иланған ол ашық саудаға көшті. Өздеріңіз қанша деп отырсыздар? Біз енді бағасы сол 3-4 деп отырмыз, 3-4 миллион. Жоқ, ол болмайды. Енді сіз қанша сұрайсыз? Келісеміз бе? Мен бір кісімен сөйлесіп жатырмын, ол кісі документтерін бүкіл жасап береді, Германияда бір жылға керек екен. 10 миллион ба? Иә, басқа адам денсаулығына керек болып тұр. Бүйрек, бауырсынды органдарға бағада әртүрлі. 4-5 миллионнан басталып, 100 миллионнан асып шарықтай береді. Ал адам ағзалары мен тіндерін заңсыз алу қылмысы елімізде алғаш рет 2015 жыл тіркелді. Биыл мұндай қылмыс саны 59-ға бірақ жеткен. Біз хабарласқандардың барлығы әрекеттерінің заңсыз екенін жақсы біледі. Өз органын саудаға салу себебін сұрағанымызда біразы жауаптан жалтарса, енді біразы әлеуметтік жағдайының төмендігін, кредит алып, қарызға белшесінен батқанын жасырмады. Сол сәт 2 жыл бұрын кредитінен құтылып, қалған ақшасына көлік алмақ болып операция үстеліне жатып, алайда арманына жете алмай кеткен алматылық донор еске түсті. Рұқсат салу, оны қара базар жолымен алу, мен ондайға барша қарсымын. Сондықтан да бұл мәселені біз заңды жолмен реттеуіміз керек. Мен осы қоптаймын, заңды жолмен реттеуіміз керек. Ол әрине оның туысқандары, мысалы қайтыс болған адамдардың ол әке-шешесі болуы мүмкін, иә балдары болуы мүмкін, солардың міндетті түрде олардың жаңағы рұқсаты керек. Сейсенбаева Жазира бауырымды ауыстырмағанда бұл өмірде болмас едім дейді. 2011 жылы 27 жастағы келіншек бауыр циррозы, аститке шалдығады. Жағдайын нашарлаған соң 2015 жылы бауыр ауыстыру үшін кезекке тұрады. Екі адам қайтыс болып бауыры сәйкес келгенімен марқұмдардың туыстары рұқсат етпейді. Ал 2016 жылы наурыз айында дүние салған жас жігіттің туыстары бауырын беріп, өлім мен өмірдің арасында жансақтау бөлімінде жатқан Жазира аман қалады. Көп адам айтады, ойбай ол деген жаңағы, о дүниеде сұрауы бар, ондай деп, мен келіспеймін. Себебі неге? Мысалға үшін мен қазір өліп кетуім керек. Мен бір ұлым бар, да? Бір ұлым бар. Мен өліп кеткен кезде, мен ұлым жетім қалатын.
кет. Оны көп деген адам терең ойланбайды. Қанша біздерде трансплантация деген группа бар, да? Ол группада 300-ден аса адам бар. 300-ден аса адамға жаңағы пересад, бауыр, бүйрек, жүрек берген. Мысалы, олардың бәрі ондай бауыр ауыстыру, бүйрек ауыстыру трансплантация болмаған кезде, олар кісілер жерде болмайтын еді, өмір сүрмейтін еді. Ал қаншама адам өмір сыйлады. Тек туыстар ғана донор бола алады, немесе қайтыс болған адамдардың органын жақындарының келісімімен, я, өзінің алдын ала берген рұқсатымен алуға болады. Қазақстанда донор тапшылығынан жылына 50-дей адам көз жұмады екен. Мамандар кездейсоқ қаза тапқан бір адамның ағзалары 6 адамға өмір сыйлай алады дейді. Сондықтан елімізде донорлық мәдениетті қалыптастырған абзал. Елдің азаматы ретінде трансплантология мәселесі мен өте жақсы қараймын. Бұл мысалы көп елдерде болып жүрміз, бұл көптеген елдерде бұл мәселе заңдық түрде жолға қойылған. Заңдық түрде жолға қойылған. Өткені де адам болғаннан кейін әртүрлі жағдайлар болады, апаттар болады, өлім болады, басқа жағдайлар болады. Оның жақсы жүрегі бар, жақсы бүйрегі бар, жақсы басқа екінші бір мұқтаж болып жатқан адамға керек оның ағза мүшелері бар. Сондықтан оны неге пайдаланбасқа? Тақырыпқа қатысты еліміздегі белгілі трансплантологтардың біразына хабарластық. Әріптестері құрықталған соң жүректері шайлығып қалған ба, ат тондарын ала қашты. Ал адам ағзалары саудасының алдын қазірден алмасақ, ертең кеш болады. Әлеуметтік әлжуаз топтың әлсіз тұсын пайдаланып, медициналық туризмді адамдардың органын сату арқылы дамыта алмайтынымыз анық. Заң қатаймаса, антынан тайған дәрігерлер мен мәйітхана қызметкерлерінің ұйымдасқан қылмыстық топқа айналуы өте оңай. Ержан Қалымбайұлы, Жасұлан Жақсай, Бақтияр Омар, Апта. Түркменстанның халық мәслихаты мен мәжілісі арқадақ, желеп жебеуші деп атайтын президенті Гурбанғұлды Бердімұхамедовке елдің құрметті ақсақалы атағын берді. Сөйтіп халық мәслихатының жиында 62 жастағы Гурбанғұлды Бердімұхамедовке елдің құрметті ақсақалы төсбелгісі тапсырылды. Мәжіліс төрайымы Гүлшат Мамедова оққан қаулыға сай президентке құрметті ақсақал атағы отан алдындағы жасампаз, адал және жанкешті еңбегі үшін берілген. Сондай ақ атақты беруді әр салада жұмыс істейтін азаматтар мен қоғамдық ұйымдар өтінген көрінеді. Кейбір ақпарат құралдары құрметті ақсақал атағы Түркменстанда азық түлік қымбаттап, ұн, қант, сәбіз тапшылығы қысқан сәтте берілді деп жазды. Түркменстанның кейбір аумағында жұрт ұн алу үшін кезекке тұрып жатыр. Жұмыс істейтін кез келген адам шаршайды. Бейнелеп айтқанда шалқып, тасып жүргендер аз. Бірақ өзіңнен де көп жұмыс істеп жүрген жандарды ойласаң, кішкене қысыласың. Сондай жандар туралы Индира Бегайдардың репортажы. Күні бойы осылай картошканы фасовать етеміз, қарап отырып саламыз. Еңбектенген ғана осылай жемісін жейді. Алма біз аузыма түстейтін заман өтті дейді Гүлсім. Көп балалы ана таңғы 6-дан жұмыс істейді. Ыстыққа да суыққа да қарамайды, тынбайды. Өйткені балашағаның қарны тоқ болуы керек. Баланы да енді өзіміз үшін тудық қой бәрін. Өзіміз асырау міндеттіміз. Бір үшін туған жоқ біз баланы. Мемлекетке қалай мен қол жайып барам. Маған наны беріңдер, ананы беріңдер деп. Гүлсім жолдасымен Елордаға көшіп келгенде басында баспана болмады. 9 жыл бойы мына өздері салып алған лашықта тұрды. Үйі суық болып күйіп кетсе де үміттерін үзбеді. Ешкімге жалынбады, тек ертеңгі күнге нық сеніммен қарады. Қазір екі қабатты зәулім үйде тұрады. Еңбегі бардың өнбегі бар деген осы. Сондай-ақ ауылда дүкен ашып алды. Әрине қиналдық. Бұл нені салудың өзі оңай емес қой. Зданияның өзі салудың өзіне біраз қаржыда кетті. Бір жыл кірпішін салып, бір жыл фундаментін құйып, бір жыл қабырғасын көтеріп, одан бір жыл төбесін жауып, бір жарым жылдан кейін жұмыс істегеннен кейін біздің дүкеніміз бір ақаулардың несінен өртеніп кетті дүкен. 5 миллион теңгенің товары кетті, бүкіл зат өртеніп кетті ішіндегі. Шыны керек, қайтадан нольдан бастадық қой. Бер деп жүрген адамдарды көп түсіне бермеймін. Мысалы, еңбек ету керек. Еңбек деген, еңбектің арқасында бәріне жетуге болады. Еңбектену керек. Мысалы, базарға барсаңыз да, мысалы, тачка тасудың өзіне, тачка тасып жүрген адамдар да, мысалы, семьясын асырап отыр. Айыл адамдардан жүр, мына евроремонтпен де айналысады, көп нәрсемен айналысады. Еңбектенген жай кездеде табысқа кенеледі. Түркістан облысының Төлебе ауданында тұратын Иманқұловтар отбасы үй іргелік жеріне қияр өсіріп, содан көл көсір пайда тауып отыр. Көп балалы әрі еңбекқор шаңырақ таулы аймақта тұрғанына қарамастан, көктемнен қара күзге дейін екі рет бақша егеді. Таңғы сағат 5-те тұрып, жаз күндері 9-ға шейін жұмыс істеп кетеді. Обед уақытысында келіп, үзілді түскісін, оны және тағы да шөптерін жыламыз.
кешке тамы сол жұмыстан келгеннен кейін қасқарайынға шейін шөптерін жыл уаптаймыз осыларды. Қазақ үшін дайын асқа тік қасық болу қанында жоқ қасиет екенін жақсы білетін Бақтыгүл Мұратбекқызы да еңбектен бақытын тапқан жан. Бес баласы бар, жолдасы екінші топтағы мүгедек. Өзі үйде тұшпара түйіп, дүкендерге апарып сатады, пицца жасайды. Оның арасында жүріп массаж оқыдым. Жан өмірді өзгертейік енді, қашанғы повар бола береміз, өмірге деген жан жақты болайық деп. Адал еңбектің арқасында міне балаларды өсіп жетілдірдік. Ешкімге қол жайған жоқпыз, жаймаймыз да. Әр баланы тапсақ та өзіміз үшін тауып атырық. Мысалы, біз өзіміз үшін алып кеп атырық дүниеге перзентті. Біреуге, үкіметке бізді бақ, қақ, біздің балаларымыз деп олай істеудің қажет жоқ деп ойлаймын. Мен ешқандай еңбектен рас ұялған жоқпын. Бәрін істедім. Істемеген нәрсем жоқ. Мен 18 жасымнан тірлік істеп келе жатқан адаммын. Пекарняда да істедім, біреудің жаңағы полында жудым, біреудің барып жаңағыдай үйінде тазалап бердім. Одан ешқандай намыстанбаймын. Жұмысым ба, жұмыстан бөлек соларды істеп жүрдім. Мына балаларымды 5 айдан тастап кетіп жұмыс жасадым. Кішкентай Хамида анасының көмекшісі. Қыздары қазір қолқанаты. Оларды да еңбекке ерте араластырып, үйірмелерге апарады. Барлық шаршағанын балаларының қуанышты жүзін көргенде басылады дейді Бақтыгүл Мұратбек қызы. Еңбекқор әйелдердің бірі Асылкүл Дайырханова төрт түліктің арқасында несібесін арттырып отыр. Оның шаруа қожалығы малды бордақылап, етін саудаға шығарады. Жеке шаруашылықтағы жұмысшылар өз балалары мен немерелері. Олар жерге соқа салып, егіншіліктің де ебін табуда. Азанда тапсырма беріп кетем бұларға. Кешке тапсырманы қабылдап алам. Жаңа соны еңбекті басында солай қабылдап не қылдым. Бұлар қолы бос болса, бұлар бірдеңеге барып тушар болады. Сол үшін бұларды жаңа есін алын сыпырса да сыпырғызып кететін. Мына екі қолы, екі аяғы бар адамдарға мен еңбек істер едім. Жаңа айтқанда. Қара шаңырақтың киесі қария анасы екен ұлдары да жетік білет. Сондықтан әр істі бастағанда анасының ақылына жүгінеді. Берекенің бастауы еңбекте екенін балалары жақсы түсінеді. Оның бәрі еңбекпен келеді екен. Оның бәрі балаларды келе жатқан, артымыздан келе жатқан балаларды да тәрбиелеп қазір бәрі біреуі трактор айдап, біреуі жаңағы мал бағып, біреуі кәсіпшілік айдап, қысы жазы демей. Ал 11 баланың анасы Зейнеш Алжымбаева ең кішкентай баласын енді қырқынан шығарған. Елордада жалдамалы пәтерде тұрады, күйеуімен ажырасып кеткен. Алатын жәрдемақысы тек пәтер жалдауға жетеді. Сондықтан қол қусырып отырмады, кәсіппен айналысты. Алматыдан сол заттарды жеткіздіріп аламын да, сол отырғыздырып, бір жерден арнайы бір бутигім, ондайым жоқ. Бірақ дегенменен жаңа жүгіріп арасында шығамдағы заттарымды, мен женский сумочки. Мен енді өмірге 5 ұл мен 6 қыз әкелдім, маған мынау міндетті, анау міндетті, маған ондайдан аулақпын, себебі ол дұрыс емес. Жаңа қазақта жақсы сөз бар, аздың ашпын, көптің тоқпын дегеніне сенбе деп. Ол көп балалы болғаннан кейін ол өзіндік қиындықтар міндетті түрде болады көп балалы отбасында. Ал бірақ енді сол қиындықтың барлығын жеңе білу керек қой, ол жаңағы жалаулатып, бір жаққа барып, бір маған беріңіз, ол мейлі даже берген жағдайда да бір берер, екі берер, ол үнемі өйтіп беру ешкім ол міндетті емес. Мысалы, мен енді қазір қандай да бір проблемам туындаса, ол проблеманы маған енді даладан келіп ешкім ол проблеманы жасап берген жоқ қой, мен оны не болғанда да өзіне өзім жасадым, қолдан жасаймын. Зейне жалқаулық жоқшылықтың сыңары екен жақсы түсінеді. Сондықтан бизнес кеңеші бағдарламасы арқылы кәсіпкерліктің қыр-сырын үйренді. Жақында үй тазалап, қызмет көрсететін агенттік ашпақ ниетте. Осылайша біздің сипаттаған кейіпкерлеріміз тынымсыз тірліктің арқасында табысқа кенелді. Олар бақыт еңбектің алдында бас етінін жақсы түсінеді. Индира Бегайдар, Жандос Манашев, Бахтияр Омаров, Апта. Қынжыламын, бірақ жігіттерге не жетпейтін өзім де білмеймін. Даңқты Жақсылық аға Үшкемпіров біздің тілшімізге сүйдеген. Жақсылық Үшкемпіров қынжылмай қайтсын. Нұрсұлтанда күрес түрлерінен өткен әлем чемпионатында бір алтын медаль бұйырмады. Финалда жеңілген жақанша жылап жібергенде әйтеуір бір нәрсеге жете алмай қалатынымыз ай дейсің. Амангелді Сейітхан талдап көрді. К
күрестен біз қазақ атамыз шоқта жеңілмеген. Күрес туралы кез келген қазақ осылай дейді. Бірақ Нұрсұлтанда өткен әлем чемпионатында неге олай болмады? Жамандауға бәріміз де шеберіміз ғой. Бірақ мен көңілім толмады бұл жарысқа. Күрестің аймақтары дәл осы жолы неге қатты күрсінді? 1 миллиард 600 миллион ақша жұмсалды үкіметтен. Бұндай ақша жұмсап ұлдарымыз әлем чемпион болған сол бір әттеген айда. Бұл жай ғана әттеген ай ма, әлде шынымен шеберлік жетпеген ай ма? Әлем чемпионат бәрін ақтарып көрсетті. Ешқандай дайын емес әлем чемпионатына. Бәріміз оның куәгері болдық. Күрес түрлерінен әлем чемпионаты тұңғыш рет қазақ жерінде Нұрсұлтан қаласында өтті. Байрақты бәсекеге 100-ден астам елдің өкілі келді. Чемпион болсам деп армандаған 1000-ден астам балуан, арасында Қазақстан құрамасы да бар. Біздің жігіттерден алтын күткен 13 мың жанкүйер, экран арқылы тақым қысқан миллиондаған көрермен. Бірақ 8 күн бойы сарыла күткен алтын медаль тағы да арман болып қалды. Бұйырғаны 3 күміс пен 4 қола. Осы әлем чемпионатын енді ең жақсы нәтиже деп айтуға да болады. Жалпы командалық есепте біз бірінші рез, екінші орын алып отырмыз. Еркін күрестен екінші орын ол тұңғыш рез сондай нәтиже болып отыр. 4 салмақ дәрежесінен 2020 жылғы олимпиада ойындарына Токиода өтетін соған лицензия ұтып алдық. Олимпиада жолдамасы 6-шы орын алған адамға да беріледі. Ал жарыс алдында Қазақстан күрес федерациясы біздің құрама 6-шы орын үшін емес, 6-шын таласады деген. Балуандарымыз жеңіс шыңын тағы да бағындыра алмады. Себебін дүбірлі доданың қола жүлдегері Алмат Кебіспаевтан сұрап көрдік. Атмосфера және аура дейді, кілемде соның бәрін өзгешелеу, басқа елден қарағанда. Кейбір жас бауырларымыз соған кішкене дайын болмай қалды, өзінің барлық өнерін көрсете алмады кілемде. Жарыста жалындаған жастардың бірі жақанша қорлан еді. Өйткені бұл оның алғашқы әлем чемпионаты. Бәсеке басталғаннан ақ жарқ етіп талай мықтының жауырынын жер иіскеткен. Тіпті жартылай финалда өткен жылғы әлем чемпионын ұтты. Сол кезде жанкүйерлер жеңіс бізде дескен. Бірақ ақтық сында асығыстық танытқан қорлан қолда тұрған алтыннан айырылып қалды. Жақанша баласы жылағанда жақанның мықтыларын жеңген жақсылық аға да қынжылған. Мен бір жағынан қынжыламын осындай бір біздің жігіттердің біресе жетпейтіндігіне. Сол не жетпейді? Өзім де білмеймін сол. Үш кемпіріп жауабын таппаған сұрақ өзгелерге тіпті қиын сияқты. Өйткені Қазақстан күрес түрлерінен әлем чемпионатына тәуелсіздік алғалы қатысып келеді. Бүгінге дейін еркін күрес пен әйелдер күресінен бір алтын жоқ. Ал грек-рим күресінен соңғы алтын 20 жыл бұрын болған. Сол кезде Қазақстан намысын қорғаған Мұхит Арманукян 1999 жылы әлем чемпионы атанған. Мысалы мен мінекей 39 жыл болды. Сол олимпиаданың чемпионы болғалы, әлем чемпионы болғалы. Енді бізден кейін біреу шығу керек қой, енді олимпиаданы жеңу керек азаматтар. Соңғы жылдары күресті дамыту үшін жан жақты шаралар қолға алынды. Мәселен, 2 жыл бұрын Алматыда еркін күрес академиясы ашылған еді. Кешен әлемдік талаптарға сай, спортшыларға қажетті жағдайдың бәрі жасалған. Бірақ осындай жерде дайындалатын балуандарымыздың күйі неге келмей жүр? Оқу жаттығу жаңағы процестерін қайта қарау керек па? Болмаса шетелдіктердің жаңағы үлгісімен жасау керек па? Әйтпесе біздің күрестен қазақ атамыз шоқта жеңілмеген. Ұлы даланың ұландарын елдің намысы сынға түсетін сайыстарға кім іріктейді? Бізде еркін күрес құрамасына өздеріңіз білесіздер, дайыстандық Майырбек Юсупов деген жаттықтырушы. Ол кісі бізде 2016-17 жылдан бастап жұмыс жасап келе жатыр. Осы әлем чемпионатына толық соның жаттығу жоспары бойынша жұмыс жасадық. Майырбек Юсупов қазақ балуандарын баптап жүрген бірінші шетелдік маман емес. Оның алдында 2 дүркін олимпиада, 6 дүркін әлем чемпионы Сергей Белоглазовта жұмыс істеген. Бірақ алыстан келген маман да біздің құраманы алтынға жақындата алмады. Сонда қазақ баласын дайындайтын Қазақстанда бапкер жоқ па? Бізде өте білікті балуандар да болды. Мысалы үшін Әбіл ағамыз, марқұм Әбіл Сейтайханов, Аманжол ағамыз, Мәлік Нәдірбеков ағамыз. Бірақ біздің ана елімізде мынандай бір не секілді де шеттен сырттан келгендерге шашып төгіп береміз де, біз өзіміздікіне бір екінші сорт дегенді қараймыз да. Мен бірақ ойлаймын ішімнен, қазақтың баласын,
қазақ қана түсінеді. Бапкерлер жігіттердің жігерін жани алмады ма, әлде топтан ұзарын тани алмады ма? Өйткені әлем чемпионатында біздің құрама жалпы командалық есепте 14-ші орынға тұрақтаған. Көш басында Ресей, одан кейін ақыш, үздік үштікте Грузия. Бір қызығы, біздегі жарыста Жапония, Әзірбайжан, Түркия, Украина, Иран, Венгрия, Куба, Канада, Солтүстік Корея, тіпті Қырғызстан балуандары алтын алған. Сидней олимпиадасының күміс жүлдегері Ислам Байрамуковты ойландыратыны да осы. Өз жерімізде өткен бәсекеде өзгелер кезек-кезек алтын алғанда оның жаны күйген. Айтуынша, кезінде қазақ балуандарын көрсе, аяқ қолы дірілдейтіндер қазір бізді оңай жеңетін болған. Таңғалатын нәрсе, біз күресіңізде Үндістанның палуандары. Қазір қайым, ол кезде қандай болды, қазір сол деңгейде. Ештен өзгерген жоқ. Бірақ біздің палуандар олардан неден қорыққандай қорқады, атқа қарай шегінеді. Айтамын, не техникалық, не психология тұрғыда, не дайындық, физикалық дайындық, функционалдық дайындық. Артқа шегіне біледі, шегіне біледі. Ешқандай шетелдік жаттықтырушы алып келмейді. Өзіміздің ағаларымыз дайындайтын соны. Қазір мыналар не бітіріп жатыр? Мұны мен түсінбедім, шын айтса. Осыны түсіндіріп береме деп апта ұжымы Қазақстан күрес федерациясына бірнеше мәрте хабарласты. Алайда апта бойы сұхбат ала алмадық. Тиісті мамандар демалыста екенін айтса, баспасөз хатшысы қысқаша былай ғана жауап берді. Жалпы күресте бәсекелестік өте жоғары. Ал осы жолы олимпиада қарсаңында Нұр-Сұлтанда әлемнің ең күшті палуандары жиналды. Алтын алмасақ та осы жолы жеткен жетістіктерімізді ең жоғары деп санауға болады. Еркін күрес бойынша 7 палуанымыз жүлде үшін күресті. 3 жыл бой финалға шығып жатырмыз. Бұрын күміске де қолымызды жеткізе алмадық. Біздің құрама үшін ендігі ең ірі белес келесі жылғы Токио олимпиадасы. 4 жылда бір келетін жарыстан не күтуге болады? Кешегі балалардың күресімен олимпиада чемпионы болады деп айту өте қиын. Қазіргі осы еркін күрестің деңгейі бір медаль алса, бұл мен жетістікке санаймын. Олимпиадаға әлі бір жыл бар, ал спортта жыл емес секундтың өзі құнды. Өйткені жыл бойғы еңбегіңді санаулы секундтар шешеді. Соған шыдау үшін біздің жігіттер де сағаттап жаттығу залынан шықпайды. Үнемі дайындалады, еңбектенеді. Бірақ оны жарыста көрсетпесең, жаттығуда төгілген терді кім байқайды? Өйткені көрермен нәтижені ғана бағалайды, ал жанкүйер жеңімпазды ғана құрметтейді. Амангелді Сейітхан, апта. Біз сипаттаған Қазақстанның аптасы осындай. Келесі жексенбіде жүздескенше, амандық болсын.